10-11-ші қараша күндері самарқанд қаласында түркі мемлекеттері ұйымының саммиті өтеді шараға президент қасым жомарт тоқаев қатысады жиын барысында мемлекет басшылары ұйым аясындағы сауда экономикалық инвестициялық және мәдени гуманитарлық ынтымақтастықты одан әрі дамыту перспективаларын қарастырады сондай ақ саммит қатысушыларымен екіжақты кездесулер өткізу жоспарланып отыр айта ұйым құрамына қазақстан әзербайжан қырғызстан түркия және өзбекстан кіреді бақылаушылар ретінде мажарстан мен түркменстан бар былтыр 12-ші қарашада ыстамбулда өткен саммитте түркі кеңесінің атауы түркі мемлекеттері ұйымы болып өзгертілген еді